Bastağını aytasın o ya. Армысыздар, құрметті көрермен, мінекей Жұлдыз Лиганың көктемгі маусымын бисмилла деп бастаймыз. Таза ауа далада Жетісу парк біз кеттік. Бүгінгі бірінші матч Никулин және де Астана опера театры командалары арасында өтетін болады. Командаларға сәттілік тілейміз. Жарақатсыз әдемі ойын көрсетеді деген үміттеміз. Никулин командасы Жұлдыз Лигаға жаңа ғана қосылған командалардың бірі. Астана опера қысқы сезонға қатысып жақсы ойын көрсете білген тәжірибелі команда. Ендеше ойыншылармен таныстыра кетейін. Никулин командасы 99 нөмірде Болатов Қуаныш, 10 нөмірде Маратов Арман, 23 нөмірде Ақниет Мағыш, 92 нөмірде Бақытжан Ерғалиев, 23 нөмір Совет Ноян, 77 нөмір Қуаныш Қағдизолла, 1 нөмір Бекзмұратов Бақтияр, және 12 нөмірде Бегім Қантарау, 21 нөмірде Думан Саматов, 9 нөмірде Сейіржан Айтқалиев. Астана опера командасының ойыншылары 96 нөмірде Татмақов Талғар, 1 нөмірде Стамбакиев Ержан, 21 нөмірде Сагимбаев Қуаныш, 3 нөмірде Арсылхан Шыңғыз, 90 нөмірде Смағұлов Нұрлан, 11 нөмір Шаханов Асан, 19 нөмірде Мейірманов Жұмаш, 7 нөмір Алғи Әміре, 30 нөмірде Смағұлов Ерлан, 77 нөмірде Мейірған Ерболат, 5 нөмір Көгенов Мейірбек, 6 нөмір Бақыт Алинор. Командаларға сәттілік дейміз. Ендеше мен сөз тізгіні менің әріптесім Айбек Қабылшаға берем. Армысыздар, құрметті көрермен, сонымен біз Жұлдыз Лиганың жаңа маусымын, дәлірек айтқанда екінші маусымын бастаймыз. Осымен міне Нұрсұлтан Құрман жетекшілік етіп осы идеяны тастап өміршең еткен жобаның да біз екінші көктемгі маусымын көріп отырмыз. Бұған дейін қысқы маусым өткен болатын және онда Құрман командасы жеңіске жеткен еді. Қалалық біріншілік екі рет республикалық біріншілік деп өтті. Дәл осы Жұлдыз Лиганың бір рет. Міне тамаша алғашқы гол да соғылды. Никулин командасы көкжейде де ойнап жатқан есепті ашты.
айып тобын сәтті орындаған бұл осы Никулин командасының басты жұлдыз ойыншысы Мейірлан Шәкенов. Я енді міне гол соғып алған команда ешқандай асықпайды. Осылай босаңсымаймыз. Еркін ойнаймыз деген ниетте. Ұстанатыны түсінікті. Астана Опера командасы әдеттегідей қызыл жейдеде өнер көрсетуде. Никулин командасының 7-ші нөмірлі ойыншысы Шәкенов Мейірлан. Енді Астана Опера командасы тараз басын теңестіруге тырысып қалды және басқа шыққан әдемі пас болған еді, бірақ бұл жерде міне 77-ші нөмірдегі Ерболат Мейрамхан басын топқа дұрыс қоя алмады. Қазір Астана Опера командасының кезек жабылу, доп тоқтатып барып бастау керек. Иә, соны қазір төрешілер тағы да бір мәрте ескертті. Топ толық тоқтағанша ойынға қосуға болмайды. Жалпы қақпашыға болсын, айып тобы болсын, осындай кезде ескерту керек. Енді Никулин командасының кезекті шабуылы, тамаша пас алмасты бір-бірімен, бірақ одан әрі өрбіте алмады. Бегім Қантөре осылайша бұрыштама добы, бұл жерде қорғаушыдан қайтқан доп қақпашының қолынан табылды. Асықпау керек, иә, солай болады. Барлығы алдыға қарай шығып алса, жаймен алдыға ұмтылып, содан кейін шабуылды өрбіту керек. Жүйелі шабуыл керек, беталда тебе берудің қажеті жоқ дәл бұлай. Иә, бұл доп қақпаға барғанмен не істейді? Қақпашы ұстап алады. Шабуылшының жете қоюы екіталай, бірақ осындай шешім қабылдады. Астана Опера командасының 19-ші нөмірдегі ойыншысы Мейірманов Жұмаш. Бұл стандарттан да ештеңе өрбіте алмады. Астана Опера соққы бағытта және қақпашы өз орнында. Тамаша соққы жасалған еді Бақыт Әлінұрдың орындауында, алайда қақпашы Бекмұрзаев Бақтияр бұл допты қайтарды. Тағы бір ұстама добы, тағы бір стандарт, бірақ бұл доққыда қақпаға барды дегенмен қауіп төнген жоқ ешқандай. Қақпаш өз орнында. Тағы да Никулин командасы кезекті шабуыл ұйымдастырып көрмек. Жоқ, бұл шабуыл үш жерге ешқандай да қауіпті көрбеген жоқ. Енді Астана Опера командасы тағы бір стандарт. Тағы бір аут. Тамаша, міне кез ақыры тықылдаған тауық тумай қоймайды деп Астана Опера командасы бір стандарттан нәтиже шығарды және голдың авторы Мейірманов Жұмаш баспен сылқыткізді. Осымен биылғы жаңа маусымдағы алғашқы екі голда соғылды. Матчты бітірді. Астана Опера командасының 16-ші нөмірлі ойыншысы Мейірманов Жұмаш 1-1. Дәл осы ретте біз қазір серіктестер туралы да айтып кетсек дейміз. Дәл осы стандарт жағдай орындалып болса, иә, ешқандай қауіп төнген жоқ. Біріншіліктің ресми суы Арзу, серіктестер Қарабау энергетика, Лайф футбол дүкені, Пилав мейрамханасы. Осы демеушілеріміз біздің осы Жұлдыз Лиганың жоғары деңгейде өтуіне үлес қосуда. Міне қазір қақпалдында қарбалас, қателесті қорғаушы, ойындарды бұзылған жоқ деген шешім шығарды. Және тамаша пас, қазір соққы бағыттау керек. Гол!
автогол соғылды. Биылғы маусымдағы алғашқы автогол. Және бұл автоголды өзінің жейдедегі нөмірде әдемі ерекше дараланатын Марат Арман соқты. Міне Арман гол соғуды армандап жүреді. Өз қақпасын дәл көздеді. Осылайша қазір VAR жүйесіне жүгінуді жөн көрген секілді төрешілер көрейік. Меніңше ойын тәртібі бұзылған жоқ. Топқа әділ талас болды. Бір шынтағымен ұрған жоқ, тепкен жоқ дегендей. Көрейік. Төрешілер қазір VAR жүйесіне жүгінеді. Ендеше дәл осы сәтте ойыншылар да өзара ақылдасып алатын жөні бар. Сонымен қорғаушы қазір төрешілер шешімін шығарды. Және бұл гол есепке алынды. Өзіміз де солай ойлаған болатынбыз. Және бұл голдың ережеге сай соғылғанына күмән болмаған. Тек қана гол жіберген командада, яғни Никулин командасында болды. Сол күдік кеуілде қап қоймас үшін қазір төрешілер осы VAR жүйесіне жүгінді және голдың заңды соғылғанын айтып көңілін орнына түсірді Никулин командасының. Ал енді міне Никулин командасы жаңа ғана ойынды сәтті бастаған, жеңіп жатқан еді. Алайда көп ұзамай қазір өздері де жеңіліп жатыр. Ал Астана Опера командасы тағы да алдыға қарай допты тастады. Бұл жерден соққы бағыттайды ма екен? Жоқ, пас шығарды, бірақ пас тым қатты болды. Ерболаттың орындауындағы пас.
Енді Николин командасы тағы бір шабуылды бастап көрмек. Қорғаныстан шабуылға шығып келе жатыр, бірақ бұл шабуылда діттеген жеріне жетпеді. Ойын тәртібі бұзылған жоқ, ешқандай ойын тәртібі бұзылған жоқ, барлығын көріп отырмыз. Және қақпалында қарбалас. Енді бұл Жұлдыз Лига болған соң, бұл жерде осындай өнер адамдар жүретін болған соң, симуляцияның да түр-түрін көре береміз енді. Оның есін жасырайық. Кәсіби футболшылардың өзі түрлі актерлік шеберліктерін паш етіп жатқанда, кәсіби өнер пазларда симуляцияны орындауда ешкімді алдына жан салмайтыны белгілі. Шәкенов Николин командасының жалғыз голының авторы, бүгінгі матчтағы әзірге әріптестеріне шығара алар емес. Қақпалдында тағы да қарбалас орын алуда, бірақ Астана Опера командасының қорғаушылары, ұзын бойлы қорғаушылары бұл допты шығарып жіберді. Тағы да міне қақпаға соққы бағытталды, қақпашы өз орнында. Смена, не трогай мяч, все смена, все. Смена, бегом. Ну, давай. Не торопись, бери. Нашел, нашел. Один мяч, саналып жатыр, төреші бәрті жоқ, аут тұрсы тасталмады. Бұл жағын ауыңға қосылған 73 нөмірдегі Алғи Әміре осылайша сәл бой үйреніп май жетқан секілді алаңға. Жоқ, міне қақпалында қорғаушы қателесті. Ал ол қорғаушылықтың қателігін Бақыт Әлінір әлі пайдалана алмай жатыр. Сонымен кезекті шабуылға Николин командасы шығып көрді. Николиннің міне алыстан соққы бағыттауға мүмкіндік туған, бірақ соққы соғы жасалмады. Айтқалиев Серікжанның орындауында. Сол Серікжан қазір ауттан допты ойынға қосады. Допты дұрыс қосу керек. Шәкеновке келді. Және міне бір қорғаушыны алдап өтті де пас берді. Кімге пас береді? Соққы бағытталды. Қорғаушы да, қақпашы да өз орнында. Астана Опера командасының. Ал Николин командасы қазір тағы да сол шабуылды одан әрі жалғастырды. Жалпы Астана Опера командасының қазір алаңда екінші бестігі шыққан, бірақ бұл бестік әзірге допты ұзата алмай жатыр. Ойын тәртібі бұзылды. Алғи Әміре қазір тәртіп бұзды. Міне, ойын тәртібі бұзылған жерге төреш алып барып қойды. Ал Шәкенов болса өзіне ыңғайлы жерге қойып қойған еді допты. Және соққы бағытталды. Қақпасы, қақпасы өз қателігін өзі түзеді. Николин командасы тайлы тұяғымен шабуылда жүр, таразы басын теңестіруге ниетті. Және қақпалында қарбалас. Астана Опера командасы өз айып алаңынан шығалар емес, бір голдың исі шығып жатырма деген ой кебеді. Жоқ, міне қазір бұл голдың исі емес. Және соққы бағыттау керек еді ғой бұл жерде. Жоқ, ойын тәртібі бұзылған екен. Астана Опера командасы тарапынан жылдам Николин командасы ойынды бастап кетті. Және
Ерболат қақпа торынан тоқтатын беді. Қорғаушылар өз орнында. Міне соққы бағыттайтын сәт, бірақ қақпашы тағы да бұрышты қысқарта білді. Осының арқасында соққы жасауға мүмкіндік бермеді. Және міне соққы бағытталды. Жоқ. Торғайлар бүгінгілер дейміз бе, әлде құстарға қауіп төнді дейміз бе? Әйтеуір Серікжан Айтқалиевтің соққысы ғаршқа кетті. Доп жерге түсті ме түспеді ме екен білмейміз. Серікжанның соққысынан кейін әлі әлде де аспанда қалықтап жүр ме? Ал бізде басқа доппен ойнап жатыр командалар. Тағы да Николин командасының шабуылы. Жоқ, қателесті. Қателесті. Бұл 13 нөмірдегі ойыншы Маратов Арман жиі қателесуде бүгінгі ойында. Арман жаңа өз қақпасына гол соққан еді. Автоголдың авторы Арман қазір қателікке бой алдыруда. Жиі-жиі. Иди в него, не кидайся только. Не кидайся, иди в него. Арман алдаспау керек, бұл жерде доптан айырылып қалу қаупі бар. Жоқ, міне қазір енді. Хорошо. Бұл шабуылды өрбіте алмады одан әрі. Және Ерболат допты алып кетті. Соққы қақпашының үстіне асыра салған. Және бұрыштама добы орын алуға сәлек қалды бұл жерде. Арман. Шакенов. Және міне Шакеновтың тамаша пасы. Шакеновтың шеберлігі. Бірақ бұл жерде Шакеновті қолдайтын лайықты серіктес табылмай жатыр Николин командасында. Жоқ, бұл бет алды тебіс, бет алды тебіс. Ешқандай бұл пасты ақтай алмаймыз. Бас көтерілген жоқ, көз ешкімді көрмеді. Осылайша екінші бүгінгі матчтағы екінші голдың, жалпы Астана Опера командасындағы сапындағы алғашқы голдың авторы осылайша қателесті. Бұрыштама добы орын алды. Бұрыштама добы. Астана Опера командасы жаңа осының алдында стандартты жағдайдан гол соққан еді. Тағы да бір стандарт. Қақпашы өз орнында. Жылдам, жылдам шабуыл. Жоқ, қорғаушылар өз орнында. Бірден алдыға қарай ысырды. Доп әуеде қалқып жүр. Ал Астана Опера командасының ойыншыларының бойы ұзын. Байқаған боларсыздар, қорғаушылар. Николин командасы қазір аутты орындайтын болады. Ойыншылар алмасты Николин командасында. Және Қуаныштың орнына Ақниет шықты. Міне Ерболат соққы бақталды. Тисе терекке, тимесе бұтаққа. Жоқ, бұтаққа да тимеді, терекке де тимеді, торға тиді. Төбеде қойылған доптың ұшып кетпеуіне. Жұмаштың қолына тиіп кетті бұл жерде доп. Енді Николин командасы сол жерден қосты. Мирлан Шакенов. Қазір пас берген еді Ақниетке, бірақ Ақниетке бұл пас жетпеді. Және Мирлан өзіге ұмтылып барады. Соққы бағытталып дем мүмкін. Мирланның біз жақсы соққы жасай алатын білеміз, бірақ қорғаушылар оған мүмкіндік бермеді. Және Ерболат қазір допқа жеткенімен
Ол допты керегіне жарата алмады. Қақпаға тағы да соққы бағытталды. Қақпашы тағы да өз орнынан табылды. Тағы да жылдам алысқа лақтыра салды. Астана Пергамонтсы жиі қателесуде қазір. Соңғы бір 5 минут бойы бұл команданың аяғына доп тимеді ау деймін. Бір жанай өтіп аутқа шығар алдында тиіп кетпесе доптың не екенін ұмытпаған секілді қазір команда. Ал Никулин командасы болса керісінше допқа елік етіп жатыр. Қақпаға соққы бағыттауда соққы бар, пас бар, гол жоқ тек қана. Міне, мынандай сәттерді соға алмағаннан кейін бұл команда қалай ұтылмай. Ақниеттің соққысы, міне. Ақниет аппақ ниетімен соққы бағыттап еді. Аппақ кетіймен, бірақ Ақниеттің соққысы қақпаға тура бармады. Бірінші тайм аяқталды, есеп 1-2. Егер біздегі протоколдағы командалардың орналасу тәртібі бойынша айтатын болсақ, ал жеңімпаз команданың бірінші айтатын болсақ, әрине 2-1 Астана Опера командасы алды. Үзіліс болады аздаған. Сол аздаған үзілістен соң қайта жолығамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жұлдыз Лига арнасы жаңадан ашылды. Сіздердің құрметтеріңізге, сіздердің осы Спокойно, Чика, спокойно. Право, право. Нурик, поднимай голову. Игроков, сразу игроков. Ближе, Чика. Все, стой. Да, не надо на него ходить. Держи, держи, Алда, держи. Вар, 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 вар. Арған жеткен, бірақ. Міне, енді Астана Опера командасы жылдам қарта сабыл үшін қолмен ойнады. Бұл жерде Ақниетке ескерту жіберуге болады. Төрешілер тарапынан қазір кейін орналасып шығар. Жоқ, бұл пас. Жоқ, міне қазір әуедегі допты түсірмей қабылдап алды да екінші деммен соққы жасады. Астана Опера командасының шабуылшысы шеберлігін паш етті. Доп аутқа кетті бірақ. Стандартты жағдай тағы да. Бірінші таймда осындай бір стандарт жағдайдан Астана Опера командасы гол соққан. Игроков, быстрее! Алстан! Аяқтың
үшімен тебе саған бірақ. Бұл соққа қақпадан қиыс кетті. Тараз бастың 2-2. Қазір қай команды гол соғады, сол команданың жеңіске деген мүмкіндігі артады. Бұл екінші тайм. Қазір жіберген гол командаларға қосымша жүк салады. Соққан командаға да, соғылған командаға да. Бұл жерде ойын тәртібі бұзылды. Бегім Хан Төренің аяғынан қанын шығармаса да біраз ауыртпалық салып кетті. Топықтан теуіп соққы бақтады. Бұл автоголдың авторы бүгінгі өз қақпасына соққан Маратов Арман болатын, айып тобын орындаған. Және әлі де стандарт жағдай жалғасуда, қақпашы өз орнында. Тамаша пас шықты, енді қазір пас берем екен. Жоқ, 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 жоқ. Бұл 93 нөмірдегі Сумағұлов Нұрлан қателесті. Нұрлан алдында ешкім жоқ еді. Бұл жерде бір ғана қорғаушы бар еді. Бірақ Нұрлан қателесті. Енді Николин командасы шабуылға шығып көреді. Жаңағы голдың авторы Қан Төре. Смена, сека. Стандарт жағдайды орындап көрмек. Алаңға 19 нөмірдегі Астана Опера командасының ойыншысы Мейірманов Жұмаш шықты қазір. Вот все по нему, смотри теперь. Жума, кого держит? Жоқ, қазір бас пен Нұрлан Арманға тиіс кетті. Бегім Қан Төренің қазір өз командасын алға шығарған сәті. Бегім десе бегім, Қан Төре десе Қан Төре, гол десе гол. Міне есеп 3-2, алда Николин командасы. Енді Отан қорғаушылар күні және осы бір мерекемен алаңдағы өнер көрсетіп жатқан жігіттерді ғана емес, жалпы қазақ елінің барша отан қорғаушыларын құттықтасақ деген ниетіміз бар. Обрезай твоих! Обрезай твоих быстрее! Плохая смена, давай как. Обыгрывай, Хан, обыгрывай, не бойся. Загоняй, что ты имитируешь отбор? Хорош, бұл соққыда қақпаға дарыған жоқ. Бармыны? Спокойно, жұр. Один, один, спокойно, один. Поднимай, жұр. Хорошо. Бұл пас. Кімге жетеді? Астана Опера команды Тараз бас неге сүру керек? Жұмаштың алдыға ұмтылған сәтте қақпашы өз орнында. Жұмаш көзді жұмып шабуылға шығып еді, бірақ өрбіте алмады. Спокойно, Нурик, Нурик, разверни быстрее, а? Столько... Один, один! Кука, один, спокойно, Кука, один. Поднимай голову. Хорошо. Еще пас. Міне Жұмаш, Жұмаш алыстан пас шығарды ма, соққы жасады ма? Жартылай пас, жартылай соққы. Бұл жерде Жұмаштың орындауында, бірақ жетпеді. Астана Опера командасы қазір жақсы ойнап жатыр, бірақ Ерболат не істеді? Ерболат баспен ұратын жерде өкшесін көтерді. Қауіпті жағдай және доп қазір. Николин командасында Мирлан Шакенов бас берді. Және Николин командасының бұл шабуылы соңына жеткен жоқ. Тағы да Шакенов міне допты бірінші боп алып қойды. 2-1-дей қорғаушыны алдап көрген жоқ. Аут орын алды. Жоқ, топтан айырылды. Қазір қателік кешірілмеу керек мұндай жағдайда. Жоқ, бұл соққы діттеген жерге жетпеді. Серікжан Айтқалиев орындаған болатын. Бұл соққына
Орындат дегенне көр жасат дегеніміз дұрыс шығар, ә? Әнді орындайды. Допты қақпаға бағыттайды ғой. Жұмаш бүгін бір гол соққан. Өзінің команда ұтылып жатқан кезде соққан, гол соққан еді. Жоқ, жоқ, жоқ. Бұл жерде біз Алғи Әміренің қателігін көрдік тағы да. Ей, не істедің, не істедің? Жаханов Асан, қазір асықтың ау. Асаным, асыра сілтедің ау. Қорғаушының қателігі, қақпашымен түсініспеушілігі қазір бәрін білдірді. Міне, бүгінгі дубльдің авторы алаңға шықты. Бегім Қантөре. Николин команды сапында. Тамаша бас шықты. Енді қазір не істеуге болады? Тамаша! Гол! Бұл жерде ойын тәртібі бұзылды. Ескерту берілуі керек. Иә, солай болды. Бұл деген өте қауіпті шабуыл болған етін, бірақ Бегім Қантөре қазір қарсыласты шалып жықты, командасын қауіпті жағдайдан құтқарды. Дегенмен қауіптің бұлты сейілді ме? Айып тобын қалай орындайды екен қазір? Көрейік, Астана Опера командасы соққыны Бақыт Алинұр өзі жасауға ниеттеніп тұр. 2-1 ойыншы тосқауылға қойылды. Астана Опера командасының да ойыншылары қазір айып алаңына еніп ашылып тұр. Және бұл жерде соққы бағытталды, қақпашы қайтарды. Жылдам қарымта шабуыл, Шәкеновтың пасы, бірақ жетпеді бұл жерде Бегімге. Бегім Қантөре қазір қақпашының тірсегінен теуіп кетті. Қақпашы да қазір аунап жататын уақыт жоқ. Уақыт қарсыластың пайдасына жұмыс жасауда, сондықтан тезірек тұрып кетті. Міне қазір әдемі пас. Алыстан соққы бағыттауы мүмкін, солай болды. Қақпашы өз орнында. Ерболаттың қазір қақпалында қарбала сәті, бұл теріс қарап ұратын емес негізі. Столптың ретінде, Ерболат қазір допты түсіріп әріптестеріне пас шығару керек еді, падудар шығару керек еді. Жоқ, міне. Қақпашыдан қалың қалай деп сұрады. Бұл жерде қақпашының қалын сұраудың өзі артық секілді. Аяғынан жарақат алды, қақпасына үш гол жіберген. Аяғынан жарақат алып, қақпасына үш гол жіберген ұтылып жатқан қақпашының жағдайы қандай болады еді? Қазір міне алаңда ерекс орын алып қалған еді. Жылдам шабуыл, Ерболат топ тоқтата алмады. Николин командасы қазір қорғануда. Жата жастана. Чика, поднимай голову. Спокойно. Тағы да Ерболатқа келді доп. Міне енді бұл жерде не істеп жатыр. Жалпы 93 нөмірдегі Смағұлов Нұрланның көп қателікке бой алдырғанын көрдік бүгін. Меніңше Нұрлан емес, бұл командада маған нөмірін көре алмай отырмын. 8-ші нөмірде бір ойыншы бар Астана Опера командасында, бірақ протоколда аты жөні көрсетілмеген. Сол ойыншының допты тоқтатысы ұнап еді. Шабуыл шебіне дәл осы ойыншы керегі Астана Опера командасына қазір. Тамаша қақпалында Бақыт Алинұр біраз шеберлігін паш етті. Попади. Или 7 уже, сейчас,
Жок, бул жерде алыс бурчка сокку бакталуу керек эди кой. Алыс бурчка, жок. Алыс бурчка Расылган Чыңгыз сокку жасаган жок, жакын бурчту көздөй салды. Бул қателік болды. Мине Ербулат қазір пас шығарды Чыңгыз. Ербулат пас бердің неге, ұрмадың неге, қателестің неге? Неге деген сұраққа жауап табыла ма бүгін? Табылмай кетеді ау. Бұл ойыннан Мине биз айткан жак 8-нчи номердеги шабуулчу чыкты Астана Опера командасы сапындагы. Мине сол оюнчуга келди, бирок бул оюнчунун аты жөнү протоколдо жок. Пас алмасы керек эди әріптестер мен. Сико, Ак ниет чыкты. Николин командасынан жылдам шабуул. Куаныш. Куаныш қазір екі қорғаушының ортасынан сытылып өттіре соққы бағыттап көрген бұрыштама добы. Осындай бұрыштама добы керек негізі. Қарсыластың ұтылып жатқан команданың қазір жағдайы қиындай түсті. Ербулат жылдам қарымтаса бұл пас беруге болады. Ертерек беру керек еді. Жоқ, ойын тәртібі бұзылды. 10-нші нөмірдегі ойыншы қазір ойын тәртібін бұзды. Және бұл бүгінгі ойындағы автоголдың авторы болатын Маратов Арман қарсылас теуіп құлатты қазір. Қазір мен ойымша Жұмашқа немесе Шыңғысқа пас беруге болады. Бұл жерден Шыңғыста Жұмаш ашып тұр. Шыңғыстың жақындауы қажет жоқ бұл жерде. Шыңғыс сәл берірек тұрса да болатындай. Жоқ, Шыңғыс қайда кетті? Не істеп жатыр? Жоқ, қақпалында қарбалас. Және тамаша соққы бағытталды. Бұрыштама добы. Не, пенальти болды дегенді қазір айтуда. Көрейік қазір. Көрейік қазір вар жүйесіне жүгінетін болады. Төрешілер қолына тиді дегенді айтуда. Астана Опера командасының ойыншылары. Егер пенальти орын алып жатса, бұл шешу сәттердің бірі болмақ. Төрешілер алаңға оралды. Қазір қандай шешім шығарады екен? Қауіпті ойын болды деді. Қазір тоқал ешкі сақал сұраймын деп, мүйіз сұраймын деп сақалынан айырылыпты дейміз бе? Тоқал ешкіні қазір міне пенальти тұрмақ бұрыштама да жоқ Астана Опера командасына. Көп асаны, көп асаймын деп. Шири, чика! Один, разворачивайся! Айтпай ақ қойық енді, ар жағын қайсы тауып көтер. Астана Опера командасында қазір ұмтылу керек. Дұрыс, талаптанып көрді. Пенальти болып қалады ма деп те ойлаған, бірақ ешқандай пенальти бұл жерде болмады. Өкінішке орай Астана Опера командасының көшін орай. Ал бұрыштама жағды орындағанда әлде гол соғып көтермеді стандарт жағдайда, не? Міне қазір Ербулат деген ай бір қорғаушы алдап өте алмады. Қуаныш, Қуаныш кімге пас шығарады? Тамаша пас шығарды, бірақ бұл жерде Бегім Қантөреге доп жетпеді. Доп тоқтатып алу керек қой мұндай жағдайда, не істеп жатсың, Алинур?
Жумаш! Міне қазір, бұл пас асық бетті. Үш бірдей ұзын ден бойлы ойыншылары жүр, бірақ Жумаш қазір аутты дұрыс қоспады алаңға. Қуаныш және Бегімхан төренің қақпалдындағы шешуші сәтте қателескенін көрдік. Тағы да Бегімнің аяғында Қуанышқа келді оп. Ерболат, Ерболат пас алмаста, Алинур Ерболатқа қайтара ала ма екен? Жоқ, қазір бұл жерде Ақниет қорғаныста көмекке келді. Қақпашы да сол маңда. Мирлан және міне қақпаға соққы бағыттайтын сәт бар. Және жоқ, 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 қателесті, қателесті. Таразы басын теңестіретін тамаша мүмкіндік болып еді. Дәл осы Астана Опера командасының 8-ші нөмірдегі ойыншысының аты жөні көрсетілмеген протоколда және сол ойыншы өте шебер ойнап жатыр. Ал Николин командасында 7-ші нөмірдегі ойыншының аты жөні көрсетілмеген протоколда ол ойыншы да гол соқты. Бүгін матчта алғашқы голды Мирлан Шәкенов деп естідік, аты жөнін сұрап алдық жаңа. Осындай командалар протокол толтыруда жауапкершілік таныту керек. Тамаша соққы бағытталды, қақпашы өз орнынан табылды. Қазір Николин командасы есепті еселеп ойын тағдырын шешіп кететін мүмкіндікке ие болған еді. Длинную! Иди туда, ворота! Нурик! Нурик, цепляться, Нурик! Жоқ, неге бас созатын жерге аяғын соза салады, түсінбедік осыны. Міне, қазір соққы бағыттай мекен, пас шығару керек бұл жерде әріптестеріне. Алинур, жоқ, ешқандай. Міне, міне, қазір. Бітті, ойын аяқталды. Ойын аяқталды, осылайша. Николин командасы Астана Опера командасын 3-2 есебімен ұтып, осы маусымдағы алғашқы шипайына қол жеткізді. Осымен біздің бүгінгі Жұлдыз Лиганың екінші турында, алғашқы турындағы, екінші маусымындағы, алғашқы турдағы алғашқы матч аяқталды. Келесі ойында жүздескенше.